баланың өзін өзі дамытуға септесетін дарын онлайн платформасының қызметі жаз бойы тегін болады бұл жайлы оқушылар сарайында өткен ашық есік күні арасында айтылды қазіргі таңда аталған білім егілігінің жергілікті жерде 11 бір мыңнан астам қолданушысы бар алдияр Айтпаев толықтырады мерекеде ұл мәзмирам мәз оқушылар сарайына жиылған балалардың көңілін көтеру үшін ұйымдастырушылар түрлі ойындар әзірлепті балғындар асыр салып болған соң залдағы орындықтарға жайғасты оларға арнайы мамандар дарын онлайн платформасы жайлы баяндамақ бұл қосымшаның өз ерекшелігі бар оның көмегімен балалар жазғы демалыстарын пайдалы өткізе алады в честь этого праздника образовательная платформа дарын онлайн. бүгінгі мерекеде біздің аймақтық филиал ашық есік күнін ұйымдастырып отыр мақсатымыз дарын онлайн платформасы жайлы баяндау қосымшада толық мек мектеп бағдарламасы екі тілде ұсынылған онымен кез келген уақытта танысуға болады сондай ақ платформада ұлттық бірыңғай тестілеуге де дайындалуға болады тіл үйреніп шешендік өнерді дамыту мүмкіндігі қарастырылған венера минимулина биыл төртінші сыныпты тәмамдапты ол бос уақытында ағылшын сөздерін үйренумен айналысады екен сондықтан дарын онлайн платформасы жеткіншек үшін таптырмас құрал оны енді венера өзінің ұялы телефонына жүктеп алмақшы айта кету қажет жазғы уақытта аталған қосымша тегін жұмыс істемек я люблю гулять жазғы демалысымды әдетте ата анаммен серуендеп достарымен ойнап өткіземін бүгінгі кездесуде тамаша платформамен таныстым оны жүктеп алып бос уақытта түрлі пәндерді оқуға болады тіпті сауатты жазу машығын қалыптастыруға болады келешекте ағылшын тілін жетік менгергім келеді аталған платформа ел көлемінде 2010 жылдан жұмыс істеуде қазіргі таңда үш миллионнан астам қолданушысы бар оның 11 мыңнан астамы терескелік жастар бір уақытта қосымша 1 миллион адамға қызмет көрсетуге қауқарлы алдар айтбаев михаил казначеев муниципалдық телеарна